Мен, Ибайдулла Гүлжанат Сакараденқызы, Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінің 2019 жылғы түлегімін. Шет тілі, екі шет тілі мамандығын бітіріп шығып, Қазалы қаласы Қалжан Нұрмаханов атындағы 95-ші орта мектепте ағылшын тілі пәні мұғалімі болып жұмыс жасадым. Қазіргі таңда нөмір 276 орта мектептің жас маман ұстазымын. Өз шәкірттерімді білім нәрімен сусындатудамын. Менің ұстанымым Абай атамыз айтпақшы, өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақта. Мен ұстазбын, затыма ғасыр қарыз, сүрлеу соқпақ жолдарым жосылған із, жас маман болып қалайша жанбай қалам, жарқылдайтын жастықтың жасындамыз. Таңдана бер сыртымнан бақылада, жанашырмын жақынға жатыңа да, атағы жоқ актермын, аты мәлім, оқушы болып сөйлейтін сахнада. Тағдыр кейде аяқтан күрес алған, күрескермін тағдырмен күрес алған, Алтынсарин бастаған ұлы көштің арманым жоқ соңынан ілесе алсам.